Нұротан партиясы қызметін жаңғыртады. Арнайы бағдарлама әзірлеп, мамандардың біліктілігін арттырды. Партия жанындағы саяси менеджмент академиясының түлектеріне бүгін куәліктер табыс етілді. Тыңдаушыларға Сингапур ұлттық университеті сияқты белгілі оқу орындарының мамандары, саясаткерлері еліміздің белді азаматтары сабақ берді. Қалайсыздар, мама? Жақсы, рахмет. Сабағым жақсы, керемет, өте керемет. Не істеп атыстар? А, өте керемет. Нағыз болашақтың қаласы екен. А, Құдай қаласа, үйленеміз. Жарайды, мама, сабақ басталып қалды. Мен жүгірдім, жақсы. Бақытжан Сансызбай Шымкенттен келді. Ол Астанада жиі болмайды. Осы келгенде ілім-білім жинады. Бар уақытын сабаққа арнады. Жас маман міндет үдесінен шыға білу керектігін айтады. Талап өте қатал болды. Бізге ешкім жеңілдікпен қараған жоқ. Сараптау, анализ жасау бағытында біз көптеген мәлімет алдық. Меруерт Мұқанова Алматыдағы ауданда партия филиалы төрағасының бірінші орынбасары. Жаста болса алып жүрген жүгі ауыр. Жеңіп шығу үшін мен бір қатар кітаптарды, бір қатар материалдарды, соңғы интернет басылымдардағы соңғы жаңалықтардың барлығын қарап өттім. Түнгі сағат 1-2-ге дейін жұмыс күндері болсын, демалыс күндері болсын дайындалуымызға тура келді. Салтанова алғаш еңбек жолын партиядан бастаған, сондықтан да саяси жұмыстар жаныма жақын дейді. Гүлнәс лекциядан бос кезінде өлең жазды, өйткені оның сабақта шабыты шалқыда. Мен саяси менеджмент академиясына арнап өлең жинағын шығарайын деп жатырмын. Осындай бір керемет сәттерді сол өлең жинағының ішінде табасыздар деген үміттемін. Білім беру ордасын нысан қалып, жастар жағы келеміз мың жаңғырып, партияның білім беру жүйесі де тың серпіліс сыйлары айдан анық. Патриоттық сезімдердің шыңқиясы қырандай ұшқыр елде құрдыясын, Нұротанның жығалайтығын елдегімен жасай берсін Нұротандай партиясы. Ережеге сай көктемгі оқыту бағдарламасына 145 адам үміткер атанды, бір орынға 3 адамнан келді. Айта кетсек, саяси көшбасшы бағыты бойынша 20 адам қабылданса, саяси менеджмент саласында 30 адам білім алды. Білім біліктілікке жеткізер баспалдақ Нұр Отан партиясы оқытудың жаңа форматына көшті. Әлемнің Ұлыбритания, Ресей, Түркия сияқты елдерінің білікті саясаткерлері, мамандары келіп дәріс өткізді. Тыңдаушыларға да талап жоғары болды. Еліміздің әр өңірінен облыс, аудан, шалғай ауылдардан құжат тапсырғандардың ең білімдісі ғана таңдап алынды. Өйткені нұротандықтар бәсекеге қабілетті болуы тиіс. Қоғамды жұмылдыруға бағытталған жан-жақты жаңғырумен қатар Нұр Отан партиясында модернизация күтіп тұр. Діттеген міндеттерге қол жеткізуде нағысы бірлестікке үміт зор. Партия қызметін жаңа бағдарламаларға икемдеп жұмысты ширату керек. Бүгін Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев бірінші түлектерге алғашқы куәліктерін табыс етті. Бұл жаңа бағдарлама мықты мамандарды даярлауға сеп болатынына сенім білдірді. Мемлекет басшысы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев партияны жаңғырту жөнінде тапсырма берген еді. Біз сіздермен бірге ең заманауи саяси, ақпараттық, коммуникациялық технологияларды күнделікті жұмыста қолдануға қабілетті болуымыз керек. Президент жаңа формация кадрларын қалыптастыруға жеттігінде айтты. Партияға заманауи, білімді, креативті кадрлар керек. Бұл бағдарлама осы мақсатта жұмыс істейді деп сенеміз. Өйткені Нұр Отан партиясының алдында ауқымды міндеттер тұр. Біліктілікті арттыру 1-2 аймен шектелмеуі керек деді партия төрағасының бірінші орынбасары. Әр нұротандық өзін күнделікті жетілдіру қажет деп ойын түйіндеді. Мен сіздерді осы күрісті аяқтауымен құттықтаймын. Бағдарлама өз тыңдаушыларын алдағы уақытта тағы қабылдайды. Ал бұл түлектер енді партиялық кадрлық резервте тұрады. Кандидатуралар мемлекеттік органдарға, лауазымды қызметтерге ұсынылмақ. Индира Бегайдар, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.